Келіп жатыр, ағайындар. Бірақ дайынбыз ба? Дайынбыз ба? 31 декабрьге адамдар қандай дайындалады? Ёлкаларды әкеп пластмастан болса да. Не бір шыршаларды іліп, қағаздан, терезелерге қардың, қар жаумаса да неше қардың суретіні істеп, маскелер, өзі бейшара адамдығынан жеркеніп, эх, Құдай мені маймыл қылмады деп маймылдың маскасын киіп, мына менің балам бекерден бекер адам болып қалған, бұл маймыл болсын деп маймылдың маскасын әперіп, түлкі болсын деп, ертең мен қартайғанда маған қарамасын деп түлкінің маскасын әперіп, дайындалған қанша-қанша. Рамазан келіп жатыр, қандай дайындаламыз? Шахр Рамазан аллази унзила фихил Құран. Рамазан айы, бұл айда Құран түскен. Құран жаттадық па? Міне. Құран жаттап кірейік. Дайындалайық, Құран жаттап кірейік. Иншалла. Мархаба я шахр Рамазан, мархаба. Я Рабби, міне өзіңнің ұлы Құраныңды жаттадым. Бахарадан алифламды жаттадым. Аятül Kürsü жаттадым. Амана Расулü, Ya Rabbi, міне Құран жаттадым. Тәжвидпен жаттадым. Ya Rabbi, менің күнәларым кешір деп кіру қандай бақыт та бұл. Дайындалып жатырмыз, торттың бәрін, колбасаның бәрін алып қойғанбыз, қазы қартаның бәрін тығып қойғанбыз. Вообще қарын ашпайды. Сарыағаш суында боржомиді да холодильникке толтырып қойғанбыз. Онымен болмайды. Онымен болмайды, ол дайындық емес ол. Ол дегені жалғыз ғана обедте ғана ауқат ішпеу деген ол. Негізі біз үш мезгіл ауқаттанамыз. Азанда, обедте, кешке. Енді біз соны сағат сәресіге қойып қоямыз да, обедте ішпейміз де, кешке ішеміз. Рамазан айында пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады, кім Рамазан айында шын жүрегімен Аллах үшін ораза, оның барлық күнәсін кешіріп жібереді деп жатыр. Қараңыз. Бірақ оған махаббат керек, дайындық керек.